Біліп жүрегімге қош келдіңіздер. Осы видеоға лайк басып, подписаться деген қызыл кнопка бар. Соны басып қойсаңыздар. Так, Русан банкте өзінің бір сим картасы бар. Қазір банкте бір оператор болғысы келе ме? Сондай болып кеткен. Мысалы, Форте банкте бар бұндай. Және басқасын білмедім әзірше Форте банкте. Так, крик. Міне, мобил дейсіздер. Русан банктің яғни сим картасын алу үшін филиалға барып аласыздар. Немесе карточканы заказ бергенде, сонда сізге бірге курьерский доставкамен Жусан банктың без привязки, просто сим-картасын алып келеді, сіз уже оны номермен нет десеңіз, штрих-кодмен уже штрих-кодты әкеліп, уже сол номер таңдайсыздар. Так, жалпы Русан банк туралы көп білгіңіз келсе, банк емес, на сим-карта туралы помощьға кіресіздер, менюға кіресіздер, помощь деген бар. Мына жерде неше түрлі категориялар бар, өте жақсы түсіндірілген, бәрінде бар, Русан мобиль деген бар мен, көріп отырсыздар. Так, Русан мобильдің клиенті болу үшін сим-карты болу керек. Мен оны білеміз қалай болу керек екен. Сіз Русан банк скачать етесіздер. Өзіңіздің номермен көшу болады, немесе жаңа номер таңдауға болады. Так, бір Русан мобиль туралы сұрақтарыңыз болса, маған емес жылайтын. Маған емес 77-11-ге звандап, неше түрлі сұрақтарыңызды қойыңыздар, ұялмаңыздар. Бұлар Инстаграмда бар. Я жаңа номер таңдауға болады, Русан мобиль штрих код жасайсыздар, содан кейін код жазасыздар, сотовый оператор. Так, в чем преимущество Русан мобиль? Енді преимущество не үшін Русан мобильдің. Так. Тариф қосуға, регистрация. Бір ғана тариф, обмен жасауға болады, скрытый подписка жоқ, бұл жерде фремиум деген бар, егер сіз 50 мыңға платеж жасасаңыз, карточкамен онда тариф тегін болады. Бонус береді айтпақшы бұл жерде. Так. Welcome on предоставил каждому клиенту, сам бонус предоставил первым тарифом, бірінші welcome деген тариф, тегін бірінші. Так, фремиум деген айттым оны, карточкамен без наличия операция жасасаңыз, айына 50 мыңда онда тегін, бір тариф тегін бола береді уже айдан айға дейін. Ол үшін, бірақ мыналар мен қызық, коммуналық төлесең саналмайды екен, мобильный связь төлесең саналмайды екен, налог төлесең саналмайды, наличие снимать етсең саналмайды, штраф бюджетке ақша салсаң саналмайды, электронный кошелек толтырсаң саналмайды. Перевод саналмайды, снятие наличных болмайды, қызық көп нәрсе ограничить етіп саған соңғысы жаман. Так, Жусан мобильде бір ғана тариф 300 теңге тұрады, 2022 жылы түсіріп отырмын. 20 минут береді, 12 гигабайт для интернета деген бар. Тағы 80 минут берет, 16 гигабайт, 50 смс, да, 168 гигабайт. Так, WhatsApp тегін, тариф саналмайды, сосын приложение кіру, сайтқа кіру, тарификация мегабайт кетпейді. Преднастроенный комбинациялар бар, осыны қосу алуға болады. Қосу үшін жұлдызша 521 жұлдызша бір тор басып қосуға болады. Қосымша приложениеда Русан банктың пакет алуға болады, 2 гигабайт бағасы осындай, және 30 минут алуға болады бағасы осындай. Так, мұнда обмен бар, 10 минут, обычный тарифтер сияқты.
мобильный приложениеде толтыруға болады, және егер Жусан банктың карточкамен толтырсаңыз 15% бонус береді күшті. Детализация email почта алуға болады. Егер абонентская плата төленбесе, уже 18 теңге кетеді минутына. Интернетке блокируется тілет. Тех она бесплатная бана. Узнаем Жусан банк деген сияқты приложение снем басқа. Так, егер Жусан мобильдің несімен шетелге шықсаңыз, міне осылай қосуға болады роумингті. Так, шетелге шығып, егер бана хабарласам десеңіз, міне Жусан звандап, бірақ тегін емес. Интернет трафик бітіп қалса, бағанағыдай, онда 590 теңге 2 гигабайт сатып алуға болады. Жұлдызша 151 тормен. Немесе қайтып тарифті қосуға болады. Егер минут бітсе, онда міне 30 минут 300 теңге, жұлдызша 302 жұлдызша 30 тормен сатып алуға болады. Так, біліп жүреңге жазылыңыздар осы видеоның астында. Жусан банк туралы видеолар бар, қарап шығыңыздар.